қаламызда бір екі-үш күннің жағдай болды. Себебі жаңа техникалық ақаулар бойынша және өлген адамдардың факторынан қазір барлық жерде тәртіпке келтірілді, тазаладық. Қосалқы техника жұмысқа және қазіргі таңда жұмысымыз қалыпты жағдайда жүргізілді. В действительности пару дней был срыв графика по маршрутам. В данный момент работу усилили, привлекли дополнительную технику и работаем в графике. Ну, будем стараться, конечно, впредь, чтобы такого не допускать.